Рост 177 сантиметров, вес 70,95 килограмма. Профессиональный рекорд 7 побед, 4 поражения при одной ничьей, 6 побед, одержанный досрочно. Ladies and gentlemen, he's 27 years old. He stands 177 centimeters tall, weighing at 70.95 kilos. His professional record, 7 victories, 4 defeats and 1 draw. 6 wins coming ahead of time. Дамы и господа, из Бишкека, Кыргызстан, Фатон, Куштарбек, Конор, Амирбекулфу. Его соперник в красном углу, Фаригадодар Редконо, бойцу 24 года. Его рост 175 сантиметров, вес 71,2 килограмма. Профессиональный рекорд 4 победы, ни одного поражения, 2 победы одержаны досрочно. Ladies and gentlemen, he's 24 years old, he stands 175 centimeters tall, official weight 71.2 kilos. His professional record 4 victories, no losses, 2 wins coming ahead of time. Дамы и господа, из Узбекистана, доселе непобежденный, ladies and gentlemen, representing Узбекистан, undefeated Джахангир Расулов. Неше айқасымыз жалғасуда, бұл бірінші раунд. Көк бұрыштағы жауынгер Куштарбек Әмірбекұлы, қырғызстандық файтер. Оның қарсыласы қызыл бұрыштағы Жахангир Расулов. Айқастың жылдамдығы әзірге жанкүйердің бір айызын қандыратындай деп айта алмаймыз. Дегенмен Жахангир Расулов қазір шабуылдың өтінде. Қалай дегенмен ұмтылыс мәнеріне қарап отырып, номер бірінші болып жұмыс істеуге мүдделі, соған өзі жоспарын құрып келген секілді. Айқас жалғасуда. Расуловтың бір соққысы әзірге діттеген жеріне тие қойған жоқ. Куштарбек Әмірбекұлы өзінің жеңіске деген құштарлығын байқата ма? Әрине, қазірше екі файтер бір-бірін барлау үстінде көбінесе. Аяқты іске ұстай Әмірбекұлы. Я өте жақсы, қазір жекпе-жекті бірден жақсы бір тейкдаун орындай алды. Құштарбек Әмірбекұлы дегенмен мойны Жахангир Расуловтың құшағында қалып қойды. Енді одан шығуға тұрысады. Өте бір тарс тастай қылып байлап алған секілді натысты өзбекстандық файтер. Құштарбек Әмірбекұлы осыған дейін өткізген 12 жекпе-жегіндегі жиған тәжірибесінің қазір бір сынға түскен сәті. Я шыға алды. Толқанды шығып кетпесе де қарсасының қапталына қарай жылжып сәлде болса өзінің тынысын аша алды. Енді мойынды қайткенде де шығару қажет. Өзбекстандық файтер ол да жақсы түсінеді.
қаншалықты қарсыласының мойнын барынша күшке салып, қылқындырып ұстап, ұзақ уақыт тұрғанда қолдағы жалпы қан айналымы басқаша әсерін тигізеді. Енді шынтақпен шабылдауға көшті қырғызстандық Конор. Ал Жахан Гиек қазір қолайсыз жағдайда, өте бір ауыр-ауыр соққылар. Жетігелі салмақ дәрежесі мұнда көпіршта Қырғызстан қалай дегенде де Әмір Бегұлы әмірін жүргізе алуда. Бірінші раундтың бел ортасынан асқан тұста қазір енді оңтайлы позицияға өте алды. Енді қарсыласының төбесінен төндіре төпелей ұруға тырысып көреді қырғызстандық Конор. Конор деген бұл азаматтың лақабаты. Жасы жағынан Қоштарбек Әмірбекұлы өз қарсыласынан 4 жасқа ересек, және әлі әуесқой деңгейде, және кәсіпқой деңгейде жүрген тәжірибесінде болса бір бас жоғары. Иә, сұрапыл бір арбалыс. Алма кезек ауысқан позициялық басымдықтар. Бірақ Әмірбекұлы қазір өз шабуылын шындығында жемісті өрістете алуда. Қолы қарсыластың мойнында, ал нақтырақ айтсақ егінде. Енді осы бір сәтте тарс етіп жабылар болса, бұл қақпан Жахангер Расулов үшін осыған дейінгі 4 айқасында барлығында жеңіске жеткен Жахангер Расулов бүгін өзінің жеңістерінің сериясын әрі қарай ұлғайта алады ма? Я болмаса, кәсіпқой мансабында алғаш рет жеңілістің дәмін тата ма деген сұрақ тұр. Бұл шешуші сауалдың жауабын Жахангер Расулов өзінің қалай айқастар болса солай қортынды шығаратындығын жақсы түсінеді. Қоштарбек Әмірбекұлы әзірге асығатын емес, 8 бұрыштың ортасына елік етіп отырып, әрі қарай аяқпен де қолмен де ұрыс салуға кірісті. Иә, жігіттердің жалпы шабуылдау қарқыны сондай жылдам болмаса да, әрбір соққыны нысанаға дәл тигізуге тырысады. Екеуінің де көздегені жеңіс қой. Өте жақсы ұмтылыс қазір Қоштарбек Әмірбекұлы тарапынан. Тағы да бірінші раундтағы картина қайталанар ма екен? Бұл тейкдаун қаншалықты жемісті болады? Өте жақсы. Қосымша ұпай Әмірбекұлының қанжығасында. Енді әрі қарай өрістету керек осы әдісті, осы ұмтылысты. Жахангер Асулов болса жанталасып бағуда. Оның бет жүзінен шындығында өзінің өткізіп жатқан айқасының жалпы нәтижесіне көңілі толыңқырамай тұрғанын сезгендейміз.
сәлде болса, абдырап қалған. Өткені біраз күш жұмсап қойды Жахангир Расулов. Ал Құштарбек Әмірбекұлы нағыз бір шыныққан шымырдай ұмтылысын әр қарай. Мойны қарсыласының осы бір қылғындыру әдісін жүзеге асырған сәтінде қалып қойса да барынша жан таласып шабулды үдете түсуде. Ал әрбір жасалған шабул Жахангир Расулов үшін қолайсыз. Ол қорғануға мәжбүр. Және бір шама күшін сарп етіп алды. Қараңыздар, енді қазір Құштарбек Әмірбекұлы өте бір оңтайлы әдісті тапқандай. Бірақ Жахангир оңайлықпен берілетін жігіт емес. Жахангир Расулов расында мінезді азамат екен. Күші сарқылса да жеңіске деген үмітінің сөнбегенін бірден байқатады осылай. Осындай партерде ұлан асыр айқас болып жатыр қазір. Алма кезек, бірақ кей тұста қырғыз жауынгердің осындай ауыр-ауыр соққылары бәлкім жекпе-жектің бір шешуші нүктесін қояр. Болмаса төрешілердің көз алдындағы қырғыз жауынгердің қоржынына түсіп жатқан бұл ұпай. Жағына қапталды. Қаптал тұсынан қарсыласын бақылауында ұстаған еді қырғыз жауынгер. Енді әр қарай шынтағын іске қосып көруде. Жахангир Расулов осындай қысқа қашықтықтағы соққыларымен тойтарыс беруге тырысады. Бірақ бұл соққылар шындығында Әмірбек олын еш жасқандыратын емес. Өзбек файтер қарсыласының қолын барынша байлап ұстауға тырысқанымен ара-тұра қырғыз жауынгердің тарапынан шынтақпен бағытталған сондай бір ауыр соққылар келіп жатыр. Дізенде іске қосып көрді. Өте бір нағыз партерде жаңа ғана айтқан бір теңеуіміз ұлан асыр айқас болып жатыр. Ардақты жанкүйерлер, оңай емес Жахангир Расулов үшін қазір. Кетіп жатқан есенің қалайда болса орнын толтыруға жет. Ал Әмірбекұлы сәт санап өз үстемдігін сезінеді, сезіне түсуде. Иә, осындай соққыларды жасай беру қажет. Бұл енді әрине қауіпті, ал қорғану тұрғысы. Шабулда жағынан бір бас жоғары өз қарсыласына қарағанда. Үшінші раунд
Қалай дегенмен жігіттердің женске деген ұмтылысы жанкүйер жұрттың көз қуанышы бола білуде. Қазір жақсы шабуылдай алды Жақынгер Асулов. Бұл соққылар Әмірбекұлы үшін қолайсыз. Қайткенде де жаңылыс басуға болмайды Әмірбекұлы. Оны жақсы түсінеді. Сондықтан артқа шегіншектей жүріп, қолды барынша жоғары ұстай отырып, қарсыласының қорғанысынан осал тұсын іздейді. Жақынгер Асулов болса, осы тік тұрып айқас салу сәтінде осындай ауыр соққылармен нүктені қоюға тырысады. Өте жақсы. Бірақ бірден Әмірбекұлы жекпе-жекті партерге ауыстырды. Жақсы тейкдаун, тағы да ұпай. Жақынгер Асулов неліктен осындай қателіктерге бой алдырып қоятындығын өзі және секундантары әрі қарай айқастан кейінгі шығаратын қорытындысында тиісті сабағын өзде ала жатар. Алды қазір. Иә, шынтақпен өте қауіпті соққылар жасауда Расулов. Ал Әмірбекұлы бар күш қуатын енді осы раундқа салады. Позициялық тұрғыда қолайлы қырғыз файтеріне. Әрине, кәсіпқой деңгейде шығып жүрген жігіттер болғандықтан біз олардан өте жоғарғы деңгейде айқас күтеміз. Бірақ кез келген жауынгердің өзімен терезесі тең қарсыласқа тап келген тұста осындай қорғанысындағы я шабуылда ұсатындегі өзінің бір осал тұстары бірден көзге түсіп жатады. Сондықтан жігіттер алдағы уақытта тиісті қорытындысын шығарып, әрі қарай техникалық тұрғыдағы өз арсеналдарын тағы да басқа соққылармен, әдістермен толықтыра жатар. Ал қазіргі таңда үшінші раунд. Әмірбекұлы бақылаушы, көп жағдайда Жақангер Расуловты өз ырқына көндіріп бағуда және бағындыра алуда. Көп жағдайда Расуловтың құрған жоспарына өзінің кедергісін келдіріп бауды. Ама тұста бәлкім қылғындыру әдісін жүзеге асырып көретін бір сәт шығар. Иә. Бірақ бұл жерге аяқтың да күші керек. Ал аяғы қарсыласының астында. Енді шынтақпен бағыттаған 3-1 соққысын көрдік қырғыз файтерінің. Өте ауыр, өте қауіпті және. Ал өзбек жауынгерінің бет жүзіне қарасаңыздар, шындығында бұл бір қысылтаяң сәт ол үшін аса қолайсыз екендігін осы қырғыз өзбек файтерінің бет жүзі айтып тұр. Оңай емес мынандай зілбатпан соққылар қарсыластың бар денесінің салмағымен үстін кеудесіне шыға отырып, әрі қарай бауырдан, бүйірден, бастан, іштен осы шынтақпен де соққыларды жасауы бұл Жақынгер Расуловтың рәсуасын алып болды шындығында. Қалай дегенмен өзбек файтері тіршілік етіп жатыр қазір партерде. Үміт үзілген жоқ раундта, яғни үшінші раундтың аяқталған үнін еститін қырғыз жауынгері сәт санап өзінің басындағы бар екендігін біледі. Еш қиындықсыз осындай қалыпта енді 30 секундтық үздіксіз шабуыл жасайтын болса, жеңіс өзінің жағында екендігіне сенімді болар бұл азамат. Оны жақсы түсінеді және раундтың соңында төрешілердің көз алдында, жанкүйерлердің алдында осы ширақтық таныта отырып Әмірбекұлы айқасты жасауды біледі. Раундтың аяқталуына бір. Иә, осылайша бұл жекпе-жекте аяқталды.
Единогласным решением судей победу одержал боец из синего угла Куштарбек Конор Амирбекулу. Кыргызстан. Я услышал, Кыргызстандық жауынгер.